Сәлем, сәлем. Бүгін біз бақшадамыз. Бақшаға бізге балалар келеді. Кім келді бүгін? Чебурашка, сосын қоян келді. Кәнеки санаймыз. Неше балалар бізде? 1, 2. Жетпейді бала, иә? Неше бала керек? 4 бала керек бізге. Кім жетпейді екен? Сәлеметсіз бе? Сәлем, сәлем. Сен бүгін қалып қойдың ба? Иә, қалып қойды. Кәнеки, отыра қой. Вау, бүгін бізге аю келді. Аю, қандай әдемісің? Рахмет. Міне мен осындаймын. Кәнеки санаймыз. Неше бала бүгін бізде? 1, 2, 3. Тағы біреу жетпейді. Кім келу керек бізге? Вау, бұл сен, тікұшақсың. Сен қалып қойдың ба? Иә, ол қалып қойды, иә? Бәріне сәлем. Мен қалып қойдым бүгін. Бәріміз дайын болсақ, онда сабақты бастайық. Вау, осында не екен? Кәне, Чебурашка, көмектесші маған. Әрине, мен көмектесемін. Кәнеки. Вау, қалай жұмсақ. Ух ты, маған ұнайды. Кәнеки, Чебурашка, ізде бізге немене біз тауып аламыз осыны? О, о, о. Түк жоқ. Қалай түк жоқ? Кәнеки, мен саған көмектесейін. О, осында не екен? О, вау, бұл не, Чебурашка? Бұл құлпынай. Дұрыс, құлпынай. Чебурашка бізге құлпынай тауып алды. Кәнеки, қоян, енді сенің кезегің. О, алақай. Вау, саған да ұнай ма? Иә, маған ұнайды. Күшті, кәне тауып ал. Немене бар ішінде? Қазір, қазір. Вау, вау, жүгері тауып алды. Отырамыз осында. Енді кім барады? Мен барамын, мен барамын. Қандай керемет! Вау, қараңдар. Тікұшақ бізге қияр тауып алды. Енді кімнің кезегі? Дұрыс, аюдың кезегі. Вау, қалай күшті! Аюға да ұнайды. Вау! Осылай істей алады аю, осылай да істей алады. Көрінбейді тіпті. Достар, маған қатты ұнайды. Әрине, саған ұнайды. Жұмсақ па? Иә, қатты жұмсақ. Кәнеки, іздейміз. Кәне, кәне. Кәнеки. Немене тауып аласың? Кәнеки. О, балықты тауып алды аю. Қараңдар, қандай балық. О, қойып қоямыз осында. Енді қайтадан Чебурашканың кезегі. Кәнеки, іздейміз. О, түк жоқ сияқты. Бар, дұрыстап тұрып қара. Кәне, іздейміз. Кәнеки, кәнеки, кәнеки. Бірдеме тауып алдық. Вау, бұл не, Чебурашка? Бұл не? Кім біледі екен? Бұл баялды. Дұрыс, бұл баялды. Қандай түсті баялды? Бұл күлгін. Отыра қой. Енді қоян маған көмектеседі. О, мен осылай да істей алам, осылай да істей алам, осылай да істей алам. Ух ты, қалай да істей аламыз, алақай, секіре аламыз да. Жатамыз. Кәнеки, қоян не тауып алады екен? Кәнеки, қараймыз. О, түк жоқ сияқты. Ізде дұрыстап тұр, қоян. Жарайды. Сен бәрін шаштың, шаштың. Бірдеме тауып керексің. Кәнеки, екінші баялды. Қараңдар. Қоян, айтшы, қандай түсті баялды? Мен білемін. Күлгін. Дұрыс, күлгін түсті. Жарайсың, отыра ғой. Енді тікұшақтың кезегі. Біздің тікұшақ күшті ұшады. Кәнеки, іздейміз. Тікұшақ, қайдасың? Мен мұндамын. Мен бірдеме тауып алдым. Кәнеки, көрсет. Тез-тез көрсет бізге. Кәнеки, мен не тауып алдым? Вау! Сен сәбіз тауып алдың. Иә, мен сәбіз тауып алдым. Бүгін бақшада біз көп тағамдардың аттарын білдік. Сендерге ұнаса, лайк қоюға ұмытпаңыздар. Сау болыңдар!